Сәлеметсіздер ме, құрметті менің тауешкі белгісінде туылған көрермендерім, қалдарыңыз қалай? Сіздерге арнап 2024 жылдың наурыз айына астрологиялық жұлдызнама жасағым келіп отыр. Енді осы ай маңызды айлардың бірі, өйткені осы айда бізде ай мен күннің тұтылуы болады. Айдың тұтылуы болады 25 күн, одан кейін келесі айда бізде күннің тұтылуы болады. Яғни біз коридор затменияға кіретін боламыз. Ол туралы қазір алдыда айтатын боламын. Екінші маңызды мәселе бұл біздің солтүстік жарты шарымызда көктем мезгілі басталады, яғни жаңа жыл болады. 20 наурыз күні астрологиялық жаңа жыл деп есептеледі. Енді 10 наурыз күні бізде жаңадан ай туатын болады. Жаңа ай сіздердің 3-ші домдарыңызда балықтар белгісінде туылатын болады. Жалпы жаңа ай туылған кезде мен айтамын, жаңа энергия, адамда бір күш-қуат пайда болады, адамда бір мотивация пайда болады осы кезде. Сондықтан жаңа айдың туылуы кезінде көп жұмыстарыңызды жоспарласаңыздар болады деп айтып жатамын. Бірақ та бұл ай туылған кезде балықтар белгісінде жаңа айтқанымдай және Нептун планетасымен қосылып соединенияда туылатын болады. Ал Нептун планетасы естеріңізде болса өте туманный планеталардың бірі. Яғни осы айда бізде балықтар белгісінің энергиясы басым болады. Сондықтан бір жұмыстарды бастауға кеңес бермеймін. Өйткені сіздер осы кезде кейбір нәрселерді қатты идеализировать етіп жіберуіңіз мүмкін, немесе кейбір өте оңай нәрселерде таңдау жасау қиын болып қалуы мүмкін сіздерге. Осындай бір мәселелер болуы мүмкін. Қандай да бір ойлаған жоспарларыңыз болса, айдың күннің тұтылуы өткеннен кейін бастасаңыздар болады. Енді осы кезде балықтар белгісі болғандықтан бұл жерде сіздердің кішкене психология деген сияқты бір оккультный наукаларға, нумерология, таро, сюцай деген сияқты бағыттарға қызығушылығыңыз артуы мүмкін. Және де осы кезде ең жақсы нәрсе бұл өзіңіздің түп санаңызбен, работа с подсознанием дейді, түп санаңызбен жұмыс жасасаңыздар өте керемет кезеңдердің бірі. Енді бұл 3-ші домда болғандықтан бұл жерде сіздер қандай да бір жүргізуші билетін алуыңыз мүмкін, оқу, білімге қызығушылығыңыз артуы мүмкін, қандай да бір навыктар үйренуіңіз мүмкін, жаңағы автомобиль айдап үйрену деген сияқты, немесе бір техникада жұмыс істеу, немесе балықтар белгісінің темасы бойынша сіздер бір креативный нәрселер оқығыңыз келуі мүмкін. Ол жаңағы дизайнер, немесе жаңағы сторис жасайтын, социальный сетьта қандай да бір парақша жүргізу үшін SMM менеджер деген сияқты сондай бағыттағы бір курстарға қызығушылығыңыз артуы мүмкін. Одан кейін 10 наурыз күні Меркурий планетасы 4-ші домдарыңызға кіретін болады. Жалпы Меркурий планетасы бұл сіздердің коммуникацияларыңыз, басқалармен сөйлесуіңіз. 4-ші дом бұл сіздің тұратын жеріңіз, тұрғылықты жеріңіз. Енді балықтар белгісінің энергиясы басым болады дедім, сондықтан өзіңіздің тұрғылықты жеріңізде осы кезде қандай да бір өзгерістер жасағыңыз келуі мүмкін. Енді Меркурий бойынша бұл сіздің үйіңізге байланысты қандай да бір құжаттар болуы мүмкін. Немесе үй сату, үй алу деген сияқты мәселелерде қандай да бір құжаттар, жалға алу, жалға беру, осы кезде мүмкін жалға пәтер алуыңыз мүмкін. Сондай бір нәрселер болуы мүмкін. Сіздерде бір тұрақты мүлкіңіз болса, оны жалға беретін болсаңыз, сондай мәселелерде жаңағы договор деген, келісімшарт деген нәрселерге көбірек көңіл бөлгендеріңіз дұрыс. Өйткені осы кезде жаңағы Нептун планетасының балықтар белгісінің энергиясына байланысты сіздер жай былай таныс арқылы тауып деген сияқты сондай бір мәселелер болуы мүмкін, бірақ та осы жерде өте абай болыңыздар. Өйткені құжат бәрібір құжат, құжат болып есептеледі. Сондықтан құжаттарға, жаңағыдай договорларға көбірек көңіл бөліңіздер. Өйткені менде өз басымда сондай бір ситуация болған, жаңағы договорды мен интернеттен жаңағыдай распечатка жасап шығарып алып, солай договор жасай салғанбыз, ең артында ол не болды, былық болып кетті. Сондықтан қазір бәрі заңды біледі, қазір барлығы
заңмен өзін қорғауға тырысады. Енді тауешкі белгісіне осы нәрсені айтпай қояйын, өйткені сіздер онсыз да барлығын заңмен жасайтын адамсыздар, барлығына өте строго келетін адамсыздар. Сондықтан осы құжаттар мәселесіне өте абай болыңыздар. Осы айда мен сияқты болып жүрмеңіздер. Артынан заңгерге барып, заңгер арқылы жасатып, сөйтіп өзімнің қатемді түзеттім, былайша айтқанда. Сондай жағдай сіздерде де болып қалмасын. Енді келесі аспект 12 наурыз күні Венера планетасы 3-ші домдарыңызға кіретін болады. Енді Венера дегеніміз бұл ақша, бұл сіздің комфортыңыз, бұл махаббат. Осы кезде өзіңіздің жаныңызға жақын ағаңыз, ініңіз, қарындасыңыз болсын, туыстарыңыз, жақын бауырларыңызбен кездесу болуы мүмкін. Солармен кездесу, отырыстар болуы мүмкін. Немесе бұл сіздің көршілеріңіз болуы мүмкін. Көршілеріңіз сізді бір үйіне шақыруы мүмкін, немесе қонаққа шақыруы мүмкін, немесе сіз шақыруыңыз әбден мүмкін. Және де бірігіп совместный бір сапарлар болуы мүмкін. Ол сіздің сүйіктіңіз болуы мүмкін. Венера бойынша сізге ұнайтын нәрсе. Немесе 3-ші дом бізде техника, жаңағы гаджет, техника жүйелеріне жауап бергендіктен бұл жерде сіздің өзіңізге ұнайтын бір электронный техника алуыңыз әбден мүмкін. Немесе сізге сыйлыққа беруі мүмкін. Ол сіздің ағаңыз немесе әпкеңіз болуы әбден мүмкін. Одан кейінгі келесі аспект 25 наурыз күні болады. Осы айдың ең маңызды сәттерінің бірі осы айдың екінші жартысында болатын айдың тұтылуы. Жалпы айдың тұтылуы дегеніміз бұл жаңа мен ай сайын айтып жүрем ғой, ай толды деп. Сол айдың толуы бірақ 10 есе күшті болады. Өйткені бұл айдың тұтылуы аспанда екі нүкте бар бізде. Жаңағы оңтүстік және солтүстік ай түйіндері деп айтып жүрміз. Оны негізі астрологияда жаңағы узел судьбы деп айтамыз. Сондықтан бұл осы екі нүктеге жақындаған кезде ай мен күн планетасы, сол кезде бізде ай мен күн тұтылады. Яғни ай мен күн тұтылуы бұл өте маңызды сәттердің бірі, өйткені осы кезде сіздердің қандай да бір тағдырларыңызға байланысты жұмыстар болған кезде осы айдың тұтылулары өте қатты әсер ететін болады сол мәселелерге, сол событияларға. Сондықтан бұл өте маңызды. Жалпы осы күннің айдың тұтылуы кезінде адамды бір әрекетке итермелейтін болады. Бірақ та егер сіз 100% сенімді жұмыстарыңыз болса, міндетті түрде осы кезде бастаңыздар. Өйткені осы кезде бастаған жұмыстарыңыз өте ұзаққа созылатын болады. Ал егер ойда жоқта өзіңіз шығарып алып, мен бір нәрсе істеуім керек деп істейтін жұмыстар болса, онда байқаңыздар. Өйткені ұзақ уақытқа дейін құтыла алмауыңыз мүмкін. Ондай жағдай менің де басымда болған кезінде. Сондықтан мен осы ай күн тұтылған кезде тып-тыныш отыруға тырысамын. Бір нәрсе бастауға тырыспаймын осындай кезде. Айдың тұтылуы сіздер үшін өте маңызды, өйткені бұл сіздердің 10-шы домдарыңызда болады және бұл таразы белгісінде болады. Айдың тұтылуы кезінде адам өте эмоциональный болады. Эмоцияға қатты беріледі осы кезде адам. Жалпы айдың тұтылуы адамның эмоциясына әсер етсе, ал күннің тұтылуы бұл адам физикалық жағынан әсер ететін құбылыстардың бірі. Енді 10-шы домыңызға тоқталатын болсақ, бұл сіздің осы өмірдегі қоғамдағы орныңыз. Жалпы сіздің жетістіктеріңіз, осы күнге дейін қандай жетістікке жеттіңіз, не істедіңіз, соған байланысты домдарыңыз, секторларыңыздың бірі. Енді айдың тұтылуы бізге өте бір керемет өзгерістер алып келеді, глобальный өзгерістер алып келеді. Бірақ та осы 2 апталық коридор затмение кезінде ешқандай маңызды шешімдер жасамаңыздар. Өйткені бұл кезде адамның да көзі тұтылатын болады. Кейбір нәрселерді сіздер көре алмай қалуыңыз мүмкін. Кейбір нәрселерді жіберіп алып, жаңағыдай көп мән бермей қалуыңыз әбден мүмкін. Осы айдың тұтылуынан кейін сіздердің жұмысыңызда қандай да бір өзгерістер болуы әбден мүмкін. Жалпы осы 25-нен кейін сіздер эмоционалды тұрғыда өзіңіздің жұмысыңыз, жалпы өзіңіздің қоғамдағы орныңыз туралы қатты ойлана бастайсыздар. Эмоция деген
өте мықты нәрсе ғой. Адам негізі эмоцияның күшімен көп нәрсе жасап тастайды, біраз жерге баруы мүмкін. Сондықтан сіздің эмоция тұрғысынан өзіңіздің жалпы жетістіктеріңізге анализ жасайтын боласыздар. Енді бұл айдың тұтылуы таразы белгісінде болуының себебі бұл сіздің басқа адамдармен қарым-қатынасыңыз. Келесі 9 сәуір күні бізде күн тұтылатын болады. Ол тоқты белгісінде тұтылатын болады. Тоқты мен таразы белгісінің ойсы жалпы адамның өзі және басқалармен қарым-қатынасы. Сіз басқалармен қалай қарым-қатынас жасайсыз? Сіздің басқалармен жасаған қарым-қатынасыңыз қаншалықты дұрыс? Соған байланысты белгілердің бірі. Сондықтан осы ай тұтылған кезде өзіңіздің басқаларға қарым-қатынасыңыз, басқалардың сізге қарым-қатынасы, басқалар жалпы сіз туралы не ойлайды, сіздің дұшпандарыңыз не ойлайды, достарыңыз не ойлайды, жалпы сіздің қоршаған адамдар, сіздің окружениеңіз сіз туралы не ойлайды. Осындай нәрселерге көбірек тоқталу керек болады, жалпы сіздің басқаларға деген қарым-қатынасыңыз. Енді тауешкі белгілері сондай бір еңбекқор белгілердің бірі, өзінің айтқанына, өзінің арманына, жаңа өзінің ойлаған нәрсесіне жетпей тынбайтын белгілердің бірі. Мүмкін осы айдың күннің тұтылуы кезінде сіздер бір ұзақ жүрген мақсатыңызға жетуіңіз әбден мүмкін. Жалпы сіздерге арналған астрологиялық жұлдызнамам осындай. Барлық планеталардың жүрісін, қозғалысын, аспекттарын өздеріңізге тек жақсы жағынан қолдануларыңызға тілектеспін. Ең бастысы денсаулық, денсаулықтарыңыз мықты болсын, бай болыңыздар, бақытты болыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.